Петропавлда алғаш рет Қымыз фест фестивалі өтті. Ұлттық шараны ұйымдастыруға Қызылжар жастары жастар қоғамдық бірлестігі бастамалық еткен. Ат ердің қанаты, сондықтан фестиваль нышаны ретінде жылқы бейнесі қойылды. Бұл тегінен тегін емес, өйткені сәйгүліктер ең алғаш рет солтүстік өңірінде қолға үйретілгені баршаға аян. Осы тарихи фактқа негізделген, яғни барлығымыз білеміз, біздің Айыртау ауданында ең алғашқы жылқы қолға үйретілген болатын. Сол тарихи факттың негізінде осындай Қымыз фест фестивалі дүниеге келді. Қымыз фест фестивалі 4 бағытта ұйымдастырылып, аспаздық және қымыз сайысы, жылқылар карнавалы және сақа ұлттық ойын түрінде өтті. Өңірде ең алғаш рет ұйымдастырылған жылқылар карнавал парады көрермендер көзайымына айналды. Фестивальға ұлттық тағамдардың бабын білетін мамандар қатысты. Айнагүл Сарымсақованың мұндай шараға қатысуы бірінші рет емес. Жамбыл ауданынан келген қатысушылар шараға қымыздың 5 түрін алып келген. Бүгін Жамбыл ауданынан келіп отырмыз. Осындай іс-шараларға біз бірнеше рет қатыстық. Бірінші рет емес, жылда қатысып отырамыз. Бүгінгі біздің Қымыз фестіміз өте жақсы өтіп жатыр. Осы Қымыз фестқа біз 5 түрлі қымыз әкелдік. Бал қымыз, дүнен қымыз, саумал қымыз, тағы да басқа түрлері бар. Ұлттық фестивальға қатысушылардың бірі Ақжар ауданынан келген Айгүл Садуақасова. Қатысушының сөзінше, ұлттық сусынның адам ағзасына шипасы көп. Қымыз 100-ден аса ауруға шипа болады. Особенно өкпе ауру болсын, қандай болсын. Ақжар ауданының жері шұрайлы, экологиялық таза тағам. Бәрі кеп алып жатыр, бәрі жан-жақтан. Россия, Астана бәрі. Қала орталығында өткен жәрмеңкеге облыс аудандарынан келген шаруа қожалықтар мен қала мейрамханалары өз өнімдерін ұсынды. Ұлттық фестивальға барлығы 800 литрге жуық қымыз әкелінді. Мөлі Тәңірбергенова, Руслан Ислямов, Первый Северный.